Осы аптада Хэнтэйден Ұлытауға дейін тарихи жадының жаңғыру атты халықаралық экспедицияның құрамында болған отандастарымыз елордаға оралды. Бұл шара елбасының болашаққа бағдар рухани жаңғыру мақаласы аясында Түркі академиясының ұйымдастыруымен жүзеге асты. Ғалымдар Моңғолия даласын шарлап, Қазақ хандығының қайнар бастауларында тұрған жерлерде дала семинарларын өткізіп, деректер жинаған. Моңғолия мекеніндегі тарихи орындармен танысып қайтқан әріптесім Саят Жөкенұлы жалғастырады. Хэнтэйден Ұлытауға дейін тарихи жадының жаңғыруы атты халықаралық экспедиция қасиетті Бурхан Халдун тауының етегінен басталды. Түркі академиясында ғалымдар бұл тау көшпенділер өркениетінің сакралды орталығы. Сол себептен де ғылыми зерттеу жұмыстарды осы жерден бастаудың символдық мәні зор дейді. Экспедиция мүшелері бір жарым күннің ішінде Моңғолияда 1000 шақырымнан астам жерді көлікпен басып өтіп, дала семинарлары, дерек жинауысы және көшпелі ғылыми кеңестер ұйымдастырды. Елбасымыз Қазақ хандығының 550 жылдығында және басқа да көптеген жиындарда сөйлеген сөзінде Қазақ хандығы ғұндардың, сақтардың, көктүріктердің алтын ортаның заңды мұрагері болып саналады деген. Әрине, Жошы ұлысы оның орталығы қазір Қазақстанда Ұлытауда екені белгілі, бірақ оның бір тамыры осы Бурхан Халдунда жатыр. Ал көк түріктердің мекені, әсіресе шығыс түрік қағанатының мекені осы өтеген екені тағы белгілі. Мүде қаған салтанат құрған шығыс ғұн империясы да әлемді титіренткен бүкіл Евразияда үлкен державалар құрған ғұндардың, көк түріктердің, алтын орданың бәрінің бастауы міне осы топырақ. Сондықтан бұл жерлер қазіргі Қазақ хандығының да Қазақ халқының да қайнар бастауларында екендігі белгілі. Бұны елбасымыз Ұлытауда айтқан сөзінде, Қазақ хандығының 550 жылдығында айтқан сөзінде, Керей мен Жәнібектің ескерткішінің ашылу салтанатында айтқан сөзінде бірнеше қайталап айтқан болатын. Түркі академиясы халықаралық экспедицияларды дәстүрлі түрде ұйымдастырып келеді. Өткен жылдары ғалымдар тобы түркілердің ежелгі мекені қасиетті Алтайға барып, одан ары қарай Тәңіртауға өткен болатын. Алтайда түркілердің ежелгі мекені болған жерлер зерттеліп, зерделенген еді. Ал биылғы экспедиция Моңғолияның Хэнтэй аймағы мен қасиетті Бурхан Халдунды бетке алды. Қазақстандық ғалымдар бұған дейін негізінен Архон, Енисей атырабы мен Баян өлген және Қобда аймағын зерттеп келген еді. Моңғолияның Хэнтэй аймағы Сібір мен Байкал көліне жақын және Моңғолияның тура ортасында жатқан жер. Енді Хэнтэй аймағына Түркі академиясы жол ашып отыр. Осы өлкеден жаңа деректер ізделмек. Моңғол ғалымдары ежелгі көшпенділердің тарихын зерттеу ісін Түрік академиясымен бірге атқаруға дайын. Қазір тарих ғылымына деген қызығушылық өте күшті. Академия осыған дейін де бірқатар жобаларды сәтті жүзеге асырған болатын. Бұл жолда тың ғылыми деректер табылады деген сенімдемін. Хэнтэй аймағында Түрік академиясының мұрындық болуымен үлкен археологиялық қазба жұмысы басталды. Осы істің басталу құрметіне Қазақстан мен Моңғолияның және Түрік академиясының туы салтанатты түрде көтерілді. Осылайша екелдің ғалымдары мүлдем жаңа жерді зерттеуге кірісіп кетті. Сондай ақ бұл жұмысқа Моңғолия ұлттық музейімен әріптестік байланыс орнатып, Франциядан арнайы келген тарихшы археолог Мишель Нейруде үлкен қызығушылықпен атсалысуда. Мен бұл жерде әуе дрондары арқылы фотограмметриялық зерттеулермен айналысамын және автомозаика жасап табылған археологиялық жәдігерлердің үшті форматындағы кескіндерін шығарамын. Мысалға, соңғы күндері мына тұрған тас мүсіннің бейнесін түсірдім. Ол үшін әуеден түсірілген 20 сурет пайдаланылды. Бұл жаңа технология. Осы арқылы жәдігерлердің толық сипаттарын мұрағаттап жинауға болады. Түркі академиясының Моңғол жеріндегі археологиялық қазба жұмыстарына үкіметтік деңгейде қолдау білдіріліп, құнды тарихи жәдігерлер мен деректердің көшірмесін жасап, Қазақстанға беруісі де қолға алынатын болды. Бұл жөнінде экспедиция аясында халықаралық Түркі академиясының президенті Дархан Қыдырәлі мен Моңғолияның білім, ғылым, мәдениет және спорт министрі Гелекпил Чулунбатар арасында өткен кездесу барысында мәлім болды. Моңғол ғалымдары ежелгі көшпенділердің тарихын зерттеу ісін Түркі академиясымен бірге атқаруға дайын. Бірігіп атқаратын жұмыстар көп. Қазір тарих ғылымына деген қызығушылық өте күшті. Академия осыған дейін де бірқатар жобаларды сәтті жүзеге асырған болатын. Бұл жолы да тың ғылыми деректер табылады деген сенімдемін. Моңғол жағы Қазақстанның тарихи жадыны қайта жаңғырту және ортақ тарихты зерттеу ісіне аса зор баға беретінін айтты. Бұған қоса моңғол тарапы Түрік академиясына мүше болуға дайын екендіктерін жеткізді.
Жалпы Түрк Академиясына Монголиямен қоса Венгрияда үлкен қызығушылық білдіріп келеді. Демек, бұл президент Назарбаевтың тікелей бастамасымен құрылған халықаралық ұйым Еуразияның шығысы мен батысындағы туыс халықтарды бір шаңырақтың астында біріктіріп отыр деген сөз. Бүгінде Қазақстан түрк әлеміндегі ең белсенді мемлекет ретінде академияның қызметіне ерекше маңыз беріп келеді. Президент бастамасымен құрылған Түрк академиясы бүгінде туыс халықтардың басын біріктіріп, ортақ тарих пен мәдениетті зерттеп зерделеу ісін жүйелі түрде атқарып келеді. Соның бір ретінде 15 тамыз күні Монголияда қасиетті Бурхан Халдун тауында басталған халықаралық экспедиция бір айға созылып, қыркүйектің ортасында Қазақ жеріндегі Ұлытауда, яғни Алаша хан, Жошы хан кесенелеріне дейін жалғасып, сол жерде өз мәресіне жетеді. Ата-бабалардың өз ұрпағына қалдырған аманаты қазіргі буынның рухани сілкініс жасап, қайта жаңғыруына қашанда сеп болмақ. Саят Жөкенұлы арнайы 7 күн үшін Монголиядан. Елбасы Бурабайдағы сұхбатында ұрпаққа дамыған әрі көркем Қазақстанды қалдырамыз деді. Ендеше ел болып еңбек етейік. Сонда болашақ буын алдында жүзіміз жарқын болады.